Армардақта ғайын эфирде не формат бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Азиза Мадияр. Бүгінгі бағдарламада біз Шымкент қаласындағы тамақ индустриясы және сервис колледжіне ат басын тіреп отырмыз. Және де бүгінгі бағдарламада ең керемет мастер-класстарды үйрететін болады. Сонымен қатар біздің жастарға өте қажетті мәліметтер беріледі. Алиса, ендеше сен бүгінгі тәтті шығарылымға дайынсың ба? Да, Азиза, действительно, у нас сегодня очень сладкий выпуск программы, и эта передача будет полезна не только тем, кто заканчивает школу, но и кто в поисках профессии. Не переключайтесь, вас ждет очень много интересного в проекте «Неформат». Аспаз. Қоғам сұранысына ие мамандық. Астың қадырын білу, дәмін сезіну, адамға дәмді тағам даярлау арқылы қуаныш сыйлай білуде шеберлік пен кәсібилікті қажет етеді. Бүгінгі таңда жастардың аспаздық кондитерлік өнердің түрлі тәсілдерімен құпиясын білуге талпыныс артқан. Бұл мамандыққа қызыққандардың қатарында Шымкенттегі тамақтандыру индустриясы және сервис колледжінің екінші курс студенті Өмірбек Марасилов та бар. Сөзінше, бұл салада білім алғандар жұмыссыз қалмайды. Біздің кейіпкеріміз осы колледждің екінші курс студенті Өмірбек Марасилов. Дәл қазір бізге жалпы мынау асқабақ көріп отырғандарыңыздай соның тура әдісін де көрсететін болады. Оған дейін бірнеше сұрақтарды қойып үлгерейік. Құрметті көрермендер, не себепті Өмірбек осы аспаз мамандығын таңдады екен? Сізге қызық па? Әрине, маған да қызық, өйткені ер азаматтар көбінесе бұл мамандыққа жоламауға тырысады. Бұл пышақ, жалпы асханада әйел ғана жүру керек деген пікірде азаматтарымыз көп. Мен бұл мамандықты кішкентай кезімнен өзім қаладым. Себебі мен анам тамақ дайындап жатқан кезде, анамның қалай дайындап осы тағамды, қалай әдемі, дәмді қып істегенін мені шабыттандырды. Одан кейін мен осы сұрақ бойынша өзімнің туысқан ағам болатын. Менің туысқан ағам қазір ресторанда шеф-повар, соған барып сұраған болатынмын, қай колледжге түссем болады және де қай колледжге түссем болады, қандай таңдаймын деп сұрадым. Және бұл маған қырсырын үйретіңізші деп. Осы кезде менің ағам осы колледжді бітірген болатын, мені осы колледжге жіберді. Және маған бұл аспаз мамандығында өзіңнің ойыңды, өнімдердің бір-біріне деген байланысы бұдан керемет дәм шығару ұнайды. Жалпы негізі шығармашылық жұмыс қой сіздердікі бейді қарап тұрсақ. Былайша айтқан кезде мамандық таңдауда жастар қателеспеу керек. Өзіңіз мамандық таңдауда қателеспегеніңіз енді махаббатпен айтып тұрсыз ғой, көрініп тұр. Осы тұста бүгінгі күнге дейін дәл осы оқу орнында не үйрендіңіз? Қазір енді үйдегілерге дәмді ғып тағам дайындайсыз ба? Мен бұл колледжге келгеннен бері біраз нәрсе үйренген болатынмын. Мысалы, біз практикаға жібермесем бұрын бізді ең алдымен керек құрал жабдықтармен қалай жұмыс істеу керек және қауіпсіздік ережесін айтқан болатын. Осы қауіпсіздік ережесін танысу арқылы мен практикаға барып, практикада көптеген тағамдарды үйрендім. Мысалы, мен Кәусар ресторанына барған болатынмын. Кәусардағы мен кез келген екінші тағамдарын жасай аламын. Үйге барып, мен кешке анама, ағаларыма паста, е болмаса стейк жасап бере аламын. Және де қазір біз балықпен екінші тағам үйреніп жатырмыз. Қазір бізде теориялық сабақ болғандықтан біз қазір осыны өтіп жатырмыз. Ертең вторник күні бізде лаборатория болады. Осы өнімдерді біз қалай өңдеу керек екенін осы жерде айтады. Жақсы, түсінікті. Ендеше тағы да бір сауал. Жалпы қазір әлеуметтік желі өте танымал, білесіз, бізде көп деген жас аспаздар сіз секілді әлеуметтік желіде жаңағыдай мәзірмен деп айтамыз, рецепт, сізге түсінікті болу үшін рецептпен бөлісетте танымал болып, тіпті өзінің кәсібін дөңгелетіп жатыр. Ал сізде ондай жоспар бар ма? Жалпы алдағы уақытта өз жаңағы тәтті дайындайтын немесе өзіңіздің мейрамханаңызды ашу секілді жоспар бар ма? Менде ондай жоспар бар. Мен қаланың ортасына не болмаса адам көп келетін жерге үлкен ресторан ашқым келеді. Мен ол жерге Кәусардағыдай, басқа мейрамханадағыдай паста, стейк сияқты жай тағам емес, шетелден келген. Мысалы, бізде қазір Азияның көп тағамдары популярный болып жатыр ғой.
осы Инстаграм арқылы мен осы үшінші курста біз осы шетелдің тағамдарын үйрене бастаймыз. Осы тұста мен осы тағамдарды пісіру арқылы мен өзім Инстаграм және ТикТок аккаунтымды дамытқым келеді. Осы мен осы желілерді дамыту арқылы мен өзімнің болашақ ресторанымы клиентте жинай аламын. Өте жақсы. Ендеше Өмірбек, мына асқабақты тураудың әдісін бір көрсетіп жібересіз бе? Біз кәдімгідей турай береміз ғой, қалың етіп. Негізі жұқалығы қандай болу керек? Сіздерге өнімдерді тураған кезде бір қандай да бір нұсқаулықтар бере ме? Біз көрсетіп өтсеңіз. Асқабақты ең алдымен тазалап жуымыз керек. Оны ашыған кезде біз қолымызды нақты ұстауымыз керек, себебі қатты күш салатын болсақ, біздің саусағымызды кесіп жүруі мүмкін. Асқабақты турадың бірнеше тәсілі бар. Таяқшалап, көбектеп, майда көбектеп. Ол турауына байланысы бізде тағамға да қосылады. Біз мысалы асқабақ салмаларына, яғни фарш дейді ғой, кішкене майда көбектеп тұраймыз. Оның сантиметрі 0,5-0,2 сантиметр болу керек. Бірақ бізде бір келкі шықпайды. Менде өзімде бір келкі шықпайды құрметті көрермен. Біз бұны лабораторияда көп турап үйренеміз. Қолдарыңыз машықтанады ғой? Иә. Қолымыз машықтанған арқасында біз бұны тез тураймыз. Негізі бұл асқабақты айта кету керек, турағаннан қарағанда оның ашуына көп уақыт кетеді ғой. Иә. Расында да. Себебі бұның қабығы өте шұқа болғанымен қатты болып келеді. Соның әсерінен біз бұны жай алуымыз керек, себеп саусағымызды кесіп жіру қауіпі бар. Яғни байқасаңыздар, мұнда студенттің техникалық қауіпсіздікті толық меңгергендігі де байқалады. Расында сіздер бірінші курста техникалық қауіпсіздік бар, сіздерде жалпы гигиеналық қауіпсіздік деп айтамыз, жалпы барлығын сақтайсыздар, иә? Бізде осыған көп көңіл бөледі. Айта кетер болсақ, біз ең алдымен осы лабораторияға кірместен бұрын барлығымен танысамыз. Танысамыз және бізде журнал болады, сол журналға таныстық деп қол қоямыз. Кетер кезде біз жақсылап тазалап, жинап кетеміз. Еще один герой нашей программы, Ян Просолов, решил поступать на поварское дело не просто так. Признается, что его вдохновили многочисленные фильмы о готовке. Однако на деле парень убедился, что профессия шеф-повара сложнее, чем показывают по телевизору. И чтобы стать действительно успешным в этом деле, необходимо обладать определенным характером и рядом черт. Но несмотря на это, Ян не жалеет о своем выборе. Молодой человек отмечает, государство выделяет гранты, а значит, воплотить мечту может попробовать каждый. За годы работы колледж индустрии питания и сервиса выпустил множество высокопрофессиональных специалистов. Студент второго курса Ян тоже мечтает стать поваром и пришел сюда сразу после школы. Все верно говорю? Да, я поступил в этот колледж в 2022 году после окончания школы по своему желанию, потому что, вдохновлялся некоторыми, скажем так, поварами. Мне нравилось то, что они готовят, что они умеют делать. Да и просто профессия повара, как я и говорю, является универсальной. Ты можешь и в гостях, и дома, и на работе готовить то, что можно. Ян, скажите, пожалуйста, как вы выбрали эту специальность? То есть многие ребята, заканчивая школу, в раздумьях, куда поступать. Почему именно этот колледж? Вы поклонник сериала «Кухня»? Да. Что я могу сказать? Просто надо выбирать то, что тебе нравится. Мне очень нравится готовить, мне очень нравится, смотреть, как еда сама выглядит, внешний вид, вкус. Ну и тем, кто хочет куда-то поступить, например, сюда тоже, желание, стремление. В этом году в колледже планируют принять 425 абитуриентов по государственному заказу, то есть по гранту. Желающих войти в поварскую или кондитерскую коалицию немало. Этой сладкой выставкой особенно гордятся в колледже. Все это сделано руками студентов. Только посмотрите, фигурки из мастики, из карамели, которые в будущем станут прекрасным украшением для тортов. Оқу ордасында тәжірибелік сабаққа ерекше мән беріледі, себебі колледж практикалық дәріске қажетті заманауи құрал-жабдықпен толық қамтылған. Нәтижесінде оқу бітірген түлектердің 90% жұмыспен қамтылады. Ең бастысы, білікті жас мамандар күнделікті ерекше тәттілерді әзірлеу, шеберлік сабағын студенттерге үйретіп қана қоймай, әлеуметтік желіде де бөліседі.
Құрметті көрермен, біз дәл қазір колледждің ең дәмді асханасында тұрмыз және менің жанымда Айнұр Сайлауқызы дәл қазір студенттерге ерекше мастер-класты көрсететін болады. Назарларыңызда көріп отырғандарыңызда итальяндық дәмді пирогтың жасау әдісімен үйретеді. Алдымен Айнұр Сайлауқызының өзінен сұрап білсек, жалпы өзіңіз не себепті бұл саланы таңдадыңыз және бізді көріп отырған жастарға осы мамандықты таңдауға кеңес берер ме едіңіз? Я менің есімім Айнұр Сайлауна, тамақтандыру индустриясы және сервис колледжінің арнайы пән оқытушысымын. Мен бұл екінші мамандығым, мен Мұхтар Әуезов университетінің технолог-инженер мамандығын бітірдім. Мейрамхана сервисі құзыреттілігі бойынша жүлделі орындарды алдық. Енді мен екінші мамандықты иеленіп отырмын, наубай ісі құзыреттілігі бойынша. Әрине, маған ұнайды, барлығымыз әйел заты болғандықтан, әрине, қамырға жақын біз, иә. Сондықтан неге шығармашылық көзқараспен қарап, осындай бір дүниелерді алып келуге құлшынысымыз бар. Сондықтан мен осы мамандықты басынан бастап зерттеп, енді әртүрлі осындай республикалық деңгейдегі конкурстарға қатысқым келіпті. Ал жастарға бұл саланы ұсынар ма едіңіз? Бізді қазір мысалы 11-ші сыныптың оқушылары жалпы мамандық таңдай алмай жүрген жастар көріп отыр. Иә, тамақтандыру индустриясына келетін болсақ, мен үнемі өзімнің де студенттеріме айтамын, өйткен әр мамандық жауапкершілігі өте жоғары, иә. Бұл мамандықтың жауапкершілігі неде? Өйткені біз адам ағзасына біз пайдасын келтіреміз, яғни қандай біз тағам дайындаймыз. Тағам дайындаған кезде дәл сол дәрігерлер сияқты керемет дайындықта болу керек. Үстіңіз сондай таза, санитарлық гигиеналық талаптарды, қауіпсіздік талаптарын сақтай отырып, сонымен қатар әрине өзіңіздің сондай бір шығармашылыққа, өнерге деген құлшынысыңыз болу керек. Әрине, бұл мамандық қазіргі таңда үлкен сұранысқа ие мамандық. Және барлық кәсіпорында мысалға дипломы бар мамандарды алғысы келеді. Өте жақсы. Осы тұста негізі осы біраз уақытқа дейін бізде ер адамдар бұл мамандықты таңдауға ұялып жүретін. Бірақ көп жағдайда байқаймыз, тіпті шетелде болсын, шеф аспазшылар, яғни бас аспазшылар үнемі ер азаматтар болады. Яғни олардың қолының дәмі бар деген секілді әңгімеде жүреді. Сіз онымен келісесіз бе? Әрине келісемін. Қазіргі таңда көптеген кәсіпорындарында, сонымен қатар осы біздің бітірген түлектеріміз емтихандарға сарапшы ретінде келеді. Олардың көбісі жігіттер, өйткені жігіттер өз ісіне тиянақтылау болып келеді. Ойлары жинақы. Сонымен қатар кондитерлік істе, наубайхана ісі болсын, ешқандай кішігірім, сәл-сәл деген сөз жоқ. Барлығы нақты өлшем түрде болады. Ал ер кісілер сондай өлшем бірлікке өте үлкен мән береді. Өте жақсы. Енді өз студенттеріңіздің арасында қандай бір үлкен жетістікке жеткен мына студент деп айтар едіңіз? Атап өте аласыз ба? Әрине, мейрамхана құзыреттілігі бойынша осы республикалық деңгейде Астанада өткен республикалық World Skills чемпионатында екінші орынды иелегенмен, біз ағылшын тілін жақсы меңгергендіктен бірінші орындағы семейдегі жүлделі орын алған қыз өз орнын менің студентіме ұсынды. Сонымен қатар менің студентім 2022 жылы қателеспесем, Швейцариядағы Люцерн қаласында 19-шы орынды алып келді. Яғни бұл біздің Қазақстанның және Шымкент атынан мейрамхана сервисі бойынша Қазақстаннан, Шымкент қаласынан тамақтандыру индустриясы колледжінен Дәуленбай Абылай студентіміз 19-шы орынды иеленді. Ол да біз үшін үлкен жетістік. Өте жақсы, жетістіктеріңіз өте көбейе берсін. Енді соңғы сұрақ, одан кейін біз мынау шеберлік сағатына көшейік. Жалпы осындай шеберлік сағаттары қаншалықты жиі өтеді және қандай тәтті әзірлеуді студенттер таңдай ма, әлде оқытушылар ма? Әрине, бізде оқу жоспары бойынша барлығы өтеді. Оқу жоспары бойынша қазіргі таңда жаңа World Skills талаптарын енгізу, яғни әлемдегі қолданатын критерияларды, сол аспектілерді қолдана отырып, сабақ барысын жүргізу. Екіншіден, бізде мынау әрине метод
ұйымы бізге осындай студенттер тәжірибеге практикаға кеткен кезде біздің арнайы өзіміздің осындай шеберлік сағаттарымыз болады. Сондықтан әрқайсымыз өз мерзімінде осындай сағаттарды өткіземіз. Ол бізге не үшін керек? Яғни өзіміздің әріптестерімізбен, қатысушы қонақтар болсын, студенттермен өзіміздің тәжірибемен бөлісу және барлық әрекеттерімізді және жалпы айтқанда лайфхактарымызбен бөлісу. Өте жақсы. Ендеше көрермендерді де көп күткізбей, біз осы шығарылымның тәтті кезеңіне жолды берейік. Біріншіден, біз құрал-жабдықтарымызды реттеп алуымыз керек. Яғни, мен үш технологиялық үрдіске қарай үш этапқа бөлдім. Біріншісі, яғни қамыр илеу. Қамыр илеуге не қажет? Бірінші, шикізаттар салынған құтылар, фортерстер, табалар деп айтамыз. Сонымен қатар, бізді ұнды електен міндетті түрде өткізу керек. Мінекі, келесі ол бізде электронды таразы. Таразының үстінде осындай кілемше тұрады міндетті түрде, өйткені стандарттар бойынша таразының үстіне шикізат қойға болмайды. Сонымен қатар, мінекі, бізде арнайы машина, бұл көпсіткіш машина деп айтылады. Көпсіткіш машинаның көптеген бұлғауыштары бар, біз тұйық бұлғауыш аламыз. Міне, осы түрін аламыз. Сонымен қатар арнайы құтылар және арнайы гелді шпатель қажет болады. Ал екінші кезең, яғни қамырды илеуге келесі болса, арнайы біз қамырымызды қазір илеп пішіндеген кезде, біз тағам пленкісіне салып, оны холодильге жібереміз. Сонымен қатар бүйірлі пісіруге арналған таба, көріп отырсыздар, бұл 20 см диаметрі. Сонымен қатар арнайы қамыр жаюға арналған оқтаулар. Бұл оқтаудың ерекшелігі неде? Қарап тұрсаңыздар, сіздерге керек қалыңдықты, биіктікті арнайы осындай өлшем бірліктермен жасауға болады. Көріп отырғандарыңыздай, шеберлік сағатта пісірілген итальяндық тәттілер дайын болды. Айнұр ханым, мұнда жаңағы сіз көрсеткен өлшем бойынша екі пирог дайын болды ма, қалай? Негізі үш пирогқа арналған салма, мен екі пирогқа дайындадым. Бұл салмалар ешқандай итальяндықтар көп әрлегенді, безендіргенді жақтырмайды, жалпы осылай ұсынылады. Бұл несімен жақсы? Біріншіден салмасы өте көп, байқайтын болсаңыздар. Қамыры аз екен, құрметті көрмен қараңыздар, мінекей. Салмасы көбірек мұны, мына жақтан байқасаңыз болады. Салмасы көбірек, және лимондың өзін табу өте оңай, және көптеген ингредиенттерді өзіміздің жалпы айтқанда магазиндерден табуға болады. Қатты қымбатқа шақпайды, сондықтан бұл лимон тағы да несімен пайдалы, яғни қан қысымы жоғары адамдарға өте пайдалы әлі тәтті пирог көк шаймен ұсынуға болады. Ендеше ас болсын дегіміз келеді, көріп отырғандарыңыздай, тіпті оның өлшемінің өзі сондай нәзік көрінеді сырттан қарағанда. Қателеспесем, бұл итальяндық тәттілер дүкендерде бағасы қымбатырақ болады. Оның өйткені әзірлеу әдісі ерекше. Для студентов обязательным в обучении является прохождение мастер-классов. На них будущим специалистам по приготовлению выпечки и сладостей детально показывают производство. На сегодняшний день в стенах учебного заведения учатся более 1000 студентов. Многие из них уже знают, куда будут трудоустраиваться. Если вы думаете, что поступив в данный колледж вас ждет только готовка, то глубоко заблуждаетесь. Это еще и знакомство с гастрономической культурой всего мира. Рассказать подробнее о сегодняшнем мастер-классе и о самой сладкой профессии в мире нам решила мастер производственного цеха Олеся Дмитриевна. Олеся, расскажите, что мы сегодня будем готовить с ребятами? Сегодня тема у нас мастер-класса «Кондитерское изделие пирожное Пари-Брест». Историю возникновения данного вида десерта я тоже сейчас расскажу. Какой знаменитый кондитер в Париже придумал новинку и завоевал внимание и признание.
Алиса Дмитриевна, расскажите, как вы выбрали профессию кондитера, чем она вас так привлекла? Ну, большая любовь у меня началась именно с оформления кондитерских изделий. Я очень люблю отрабатывать новинки, что-то придумывать, вносить свои новшества. Плюс нестандартное оформление, то, что вызовет радость, внимание и плюс вкусовые качества. А вы после школы пришли в эту специальность или вам понадобилось время, чтобы найти профессию по душе? Нет, я уже осознанно понимала, кем я хочу быть. После окончания школы я поступила в данный колледж, я также его закончила, получив профессию повар-кондитер. После этого я работала на производстве, я обрела опыт в данной сфере работы. По приглашению сотрудников колледжа я поступила сюда работать на данную профессию мастера производственного обучения. Насколько популярна эта профессия сейчас и много ли ребят приходит обучаться? Ну, сейчас профессия эта очень востребована. Много кондитеров, которые занимаются дома выпечкой. Также никто не стоит на месте, все хотят идти вперед, развиваясь. И очень много поступает к нам в колледж, чтобы с целью приобрести данную профессию, именно имея диплом, образование и полноценно работать в данной профессии. Расскажите, после какого класса ребята могут прийти поступать? И вот такой вопрос, если человек, допустим, закончил уже университет, но понял, что душа лежит к приготовлению сладкого, как ему быть, может ли он поступить? Ну, вообще, ребята поступают на базе 9 класса. Это получается, обучение идет 3 года, ребята получают стипендию. На первом курсе ребята находятся на теоретическом обучении, на втором, на третьем ребята уже по выбору профессии идут по точкам прохождения практики. Это кафе, рестораны, кондитерские в черте нашего города, где специалисты уже стараются ребятам показать все азы профессии, начиная с самого нуля до готового изделия, до презентации. Не могу не спросить, но что самое сложное и, возможно, горькое в профессии? Есть такие моменты? Ну, я думаю, когда студент, когда кондитер любит свою профессию, действительно, он полностью выкладывается, я думаю, трудностей нет. Ну, возможно, они какие-то есть, но я думаю, на это мы не обращаем внимания, потому что мы полностью работаем с задачей, с любовью. Сегодня тема нашего мастер-класса – кондитерское изделие пирожное Пари-Брест. Хочу рассказать историю возникновения данного десерта. В 1891 году в Париже проходили велогонки Париж-Брест-Париж. Знаменитый кондитер Луи Дюран придумал новый вид десерта – Пари-Брест. Кондитерское изделие в виде кольца напоминало велосипедную шину. После приготовления кольцо наполнялось кремом с добавлением орехового пралине и посыпалось миндальными лепестками. Также хочу рассказать, сколько еще есть видов заварного теста. Это такой торт «Дамские пальчики», «Карпаты», пирожное «Шу с крахеленом», эклеры. А для того, чтобы приготовить заварное тесто, нам необходимы такие продукты, как вода, молоко жирностью 3,5%, сливочное масло 72,5%, соль, мука высшего сорта с повышенной клейковиной 48-50%. Это необходимо для того, чтобы наше тесто было более пластичным, и яйца. Заранее подготовив все необходимые ингредиенты, я начну. Студенты также участвуют в различных кулинарных состязаниях и конкурсах. Большинство учащихся и выпускников являются призерами и обладателями различных медалей. В 2013 году учебное учреждение, выпустившее множество талантливых поваров, кондитеров и официантов, отпраздновало новоселье. И теперь ребята обучаются в новом здании. По словам заместителя директора по учебной работе Гульби Ашировой, готовят ребят по 4 специальностям. Наш колледж имеет историю с 1936 года, мы уже имеем историю более 80 лет. А в данный момент у нас обучается 1177 студентов, из них 39 на платном обучении. К нам может поступить на государственной основе каждый год. 25 июня у нас начинает работа приемная комиссия по 578 приказу, который нам спускает министерство.
Нам утверждают государственный заказ, сколько мы должны принять на этот учебный год. Соответственно, мы начинаем работу приемной комиссии. Но в этом году мы планируем около 4-25 студентов принять. Мы готовим по 4 специальностям: организация питания, хлебопекарно-макаронное и кондитерское производство, это вторая специальность. Третья специальность у нас маркетинг по отраслям. И четвертая специальность – это обслуживание в организациях питания. Вы сейчас сидите в данный момент в кабинете, лабораторном кабинете ресторанного сервиса. Здесь мы обучаем официантов, барменов, бариста. И, конечно же, у нас у поваров и у кондитеров есть такой модуль, где есть темы обслуживания посетителей. Не только местного населения, также есть работа с зарубежными гостями. Вот именно в этом кабинете это происходит. В этом году мы обсуждали концепцию с министерства, которое нам спустили, и главное течением, главной целью в ТИПО, это в техническом профессиональном обучении, это обеспечить работой молодежь, которые не хотят работать, вы знаете, да, мы не будем говорить об этом. В этом плане мы вот решили в этом году и работаем, подали заявку на лицензию бармена-бариста. Соответствующие органы, ведомости уже приняли нашу лицензию, и мы над этим работаем. Вы, как видите, у нас все соответствует, у нас есть специалисты, вы уже сами видели, у нас Касейтова Айнур Сайлауна работает в этом направлении. Гульбия Широва также отмечает, что с каждым годом желающих поступить все больше. После окончания учебы студенты могут открыть свое дело. К слову, в этом году в стенах колледжа задумались запустить продажу своего уникального продукта. Баурсаки с начинкой уже решили запатентовать и продавать жителям города. Пока продукт проходит процедуру патентования. Выпускник выпускается, он уже выходит готовым, как сказать, предпринимателем. Мы даем какие-то основы, как работать, какой расчет иметь, вот, чтобы открыть какое-то маленькое свое производство, маленькое открыть свою блинную. Например, наш преподаватель Ольга Алексеевна Снегирева в этом году получила авторское право на свою авторскую программу «Баурсаки с начинкой». Так как у нас «Баурсаки без начинки», она придумала как бы свой стартап «Баурсаки с начинкой». Но над этим мы еще работаем, хотим у себя открыть вот здесь, как вот блинную, да, продавать вот эту продукцию, ну, вы знаете, там бюрократические моменты, но мы все это решаем. Шымкенттегі тамақтандыру индустриясы және сервис колледжінің базасы 2021 жылы жас маман жобасы аясында заманауи материалдық техникалық жабдықтармен қамтамасыз етілді. Сұранысқа ие мамандық бойынша білім беретін оқу орнына мемлекет тарапынан жыл сайын 400-ден астам грант бөлінеді. Сапалы білім беру бағытында біз 4 мамандық бойынша білім береміз. Ол тамақтандыруды ұйымдастыру, нан, макарон және кондитер өндірісі, маркетинг және тамақтандыру саласында қызмет көрсету. Осы 4 мамандық бойынша біздің лицензиямыз бар, және де сол 4 мамандық бойынша біз студенттерді қабылдаймыз. Жалпы қабылдау комиссиясы бізде жыл сайын 25-ші маусымнан бастап жүргізіледі. Бізде бір орынға 4 абитуриент жаңағы таласып жатады. Бізде бірақ емтихан жоқ. Бізде әңгімелесу түрінде жүргізіледі. Сол себепті мынау конкурс аяқталады ғой. Сол кезде бізде көп мынау білім басқармасына болмасам ата-аналар жағынан шағым көп келеді. Неге мен балам түспей қалды, неге жүрмей қалды? Өйткені бар болғаны бізге 425 студент мемлекеттік заказ берілсе, мемлекеттік тапсырыс берілсе, оқуға түсем деушілердің саны өте жоғары. Елімізде жұмысшы мамандықтарына сұраныс қашан да жоғары. Шымкентте жылдан жылға өндіріс орындарының саны да артып келеді. Сондықтан білікті мамандарға деген сұраныстың да көбейетіні түсінікті. Айта кетсек, осыған дейін колледж студенттері түрлі түсті құрт жасау технологиясында ойлап тапқан еді. Ал жуырда бауырсақ салмасымен жасап, елді таң қалдырды. Теперь мы приступим к изготовлению наших колец из заварного теста. Мен кеше ғана өзім бір не көрдім, кішкене отрывок дейді ғой, инстаграмда ролик. Бұл жерде бір жақсы білім алсаң, жаңағы жақсы қызметте боласың, бизнесмен боласың, прокурор боласың, ал жаман оқылсаң, жаңағы сен официант боласың, повар боласың деген бір не түсіріпті да, вайп түсірген. Бұл жерде мен
комментарийлерди окудум, я биз постанбыз, билим алсаң жогору деңгээлде боласың деген комментарийди окуй келип, биз бир мындай коркунучка келдим да, жумушум мамандыгым булар жер не кабаламай отур. Энди бул сат бул не неден чыгуу үчүн, бул маселеден чыгуу үчүн бизде келет студенттер. Мисалы, бармен баристан биз биыл алып отурмуз осы мамандыкта. Бизге келет да студенттер мына не өндүрүштүк окутуу тажрыйбесин өтөтүн кезде булар байкайт. Клиентура көп қой, клиент көп келеді, ақша көп келеді, күндігін көп төлейді. Сондықтан олар оқуды бітірмей жатып, сағат 3-ке дейін бізде рұқсат, 18 жасқа бітірмей жатып, оқу ақылы оқу тәжірибесін өтеді. Жастардың қолын ақша түскеннен кейін олар қызығады. Вот здесь идет уже популяризация профессии. Сондықтан аспаз, кондитер, бармен, баристаға келіп түсетіндер өте көп. Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлы осы жұмысшы мамандығына көп мән беріп отыр. Және де сол концепцияны жұмысшы мамандықтар ол экономикалық қозғаушы күші деп беріп отыр. Сондықтан біз сол тарапта көп жұмысымызды атқарып жатырмыз, өзіміздің стратегиялық жоспарымызды да құрып отырдық. Және де енді өздеріңіз білесіздер, оқу орны болғаннан кейін біз жұмысқа орналастыру саласында да көп жұмысымызды атқарамыз. Тәттіні нағыз кондитердей әзірлеп, қонақтарға дұрыс қызмет көрсетіп және кофені дұрыс даярлауды үйретуде топ жаратын тарихы терең колледж түлектерінің басым бөлігі өзінің жеке кәсібін ашса, енді бірі танымал мейрамханаларда бас аспаз қызметінде. Ал дағдылардың барлығын дәл осы оқу ордасында үйренген. Бағдарлама аясында әріптесім екеуміз француздық десертті әрлеуді үйреніп алдық. Пирожное Прибрест готово, сейчас его нужно украсить. И специально для нас подготовили крем, чтобы мы тоже могли в этом поучаствовать. Я, құрметті көрермен, көріп отырғандарыңызды, француздық тәтті Прибрест деп аталатын дәл осы біздің керемет бәліштеріміз. Енді көріп отырғандарыңызды, дәл осыны сұлулықты жасап шығару керек. Мойындау керек, Алиса, мен мұндай дүниені жасап көрмеген, ендеше қолымыздан келе ме, Алеся ханым бізге көрсетіп өтсе. Да, показывайте как. После того, как наши кольца отпеклись, они остыли, нам необходимо ножом-пилой разрезать наше кольцо пополам, по горизонтали. На нижний слой заварного кольца нам необходимо отсадить наш подготовленный крем в виде спирали, немножко выступая за края. Закрыть кольцом верхним и переложить на дегустационное наше блюдо. Также мы можем посыпать сахарной пудрой, что более придаст изящный вид и сладость. Таким образом, наше кондитерское изделие, пирожное Паримпрест, готово. Я құрметті көрермендер, әрлеу үшін міндетті түрде санитарлық талапты сақтау керек, сондықтан да әріптесім екеуімізге осындай қолғаптар ұсынылды. Обязательно нужно надеть перчатки. Мен дайынмын. Бастай берсем болады ғой, иә? Бірінші аламыз, иә? Ортасынан кесіп аламыз. Ортасынан кесілді, үшіндегі жұмақтар түсіп әрбігінді. Құдан қай жағынан ұстау керек, Алиса ханым? Это у нас получается крем с орехом пралине, со вкусом миндаля. Мы должны на нижнее кольцо отсадить в виде спиральки. Қалай ұстау керек дедің? Мы начинаем сверху и ведем спиральку. Довольно неплохо. Ой-ой! Да, что перепрошло, пошло не так. Менде енді басында кішкене ұйқастық болды, әрі қарай енді... Не переживай, жылы, крышечкой закроешь, не видно. Көрмей қалады, я мінекей. Давай сама красивой стороны перевернем. А, бірінші мұнда қоямыз. Неке құрмет көрілмен. Дәл осы шығарлымды менің жолдасым көріп отырса, таң қалатын сияқты ғой. Асханада ұзақ жүрмейтін нәзік жандылардың қатарындамын. Неке дайын болды. Я думаю, Парибрест дилетанта видно сразу, да? Давайте попробую я. Причем, заметьте, я пришла в кадре и подвинула всех. Ага. Разрезала ее ровно, это уже победа. Так.
Да, она у меня очень стройная. Так, сейчас я тоже закрою крышечкой. Это же все будет очень красиво. Обязательно сахарной пудрой. Неке дайын болды, бірақ Алиса байқайсын ба? Алиса ханымның жасағаны сыртынан көрінетті. Біздікі бар ма жоқ па, енді бұл үнемдеген секілді деп есептейік. Әрине ең алғаш жасағаны үшін, және Алиса ханымның түсіндіргенде өте түсінікті. Бұл дегеніміз студенттерге осындай керемет мамандардың сабақ бергені әрине бізді де қуантады. Себебі біздің шаһарымызда өте білікті аспаздар дәл сіздерге құрметті көрермен тағамды ұсынатын болады. Я уверена, Азиза, что несмотря на не очень красивые украшения, они будут наверняка очень вкусными. Бүгінгі бағдарламада көріп отырғандарыңыздай, мамандық таңдауға бірнеше кеңес беріліп өтті деп түсінемін. Я тамақтандыру және сервис колледжінде көріп отырғандарыңыздай кондитер, аспаз мамандарды дайындайтын болса, біздің Шымкентте дәл осындай техникалық мамандыққа үйрететін бірнеше осындай колледждер де бар. Ну а это была программа «Неформат». Надеюсь, вам было с нами интересно. Не пропустите следующий выпуск. Пока. Аман болыңыздар.